Павлодарлықтар қантқа байланысты дүрбелең туғызып отыр. Тұрғындар қап-қаппен алуға көшкен. Кейбір дүкендерде сөрелер босап, кезек күткендер бар. Демалыс күндері қант сатылымы бірнеше есеге артқан. Осыған байланысты мамандар енді шектеу қойып отыр. Қант алмаймын дегенсең, біз қабы мен жазығын алып қойғанбыз, сол жетіп тұр. Қант жоқ дейді қазір. Вообще жоқ. 500'den асып кетті деп естідік. Başka magazinlerde yok kan. Kişi vardı yok kan. Ne magazinde girdik yanım ne arzan kan. Bağası jaksı. Павлодар облысында қант тапшылығы болмайды, осылай деп мамандар сендіріп отыр. Қазір қоймада жарты жылға жететін 1000 тоннадан астам қор бар. Әлеуметтік дүкендерде сұраныс артқан жағдайда кез келген уақытта қоймадан жеткізіледі. Кешегі күннің өзінде біздер 30 тоннаға жуық қантты дүкендерге жеткізіп бердік. Ол енді мына дүкендердегі кезек болуына байланысты адамдардың жоғары сатып алу бойынша ол қанттар енді кейбір кезде жеткізіп үлгере алмайтын мәселелер болады. Бірақ бүгін біздер тағы да өздеріңіз көріп тұрғандай дүкендерге қанттарды жіберіп жатырмыз. Дәл қазір қант жоқ деген ондай мәселе жоқ. Қант қоймада бар. Әлеуметтік желіде қант бағасының өсуі жайлы ақпарат тарады. Жауаптылар бұл шындыққа жанаспайды. Әлеуметтік қанттың бағасы өзгермегенін айтады. Бір келісі 264 теңгеден сатылып жатыр. Тұрақтандыру қорынан жіберілетін, сатылатын қанттың бағасы әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация 240 теңгеден сатады. Ал дүкендер оны 264 теңгеден аспайтын шектік бағада сатуы тиіс. Бұны енді біздер тұрақты мониторинг жүргіземіз. Облыс әкімінің тапсырмасының шеңберінде тұрақты мониторинг жүргіземіз. Әр күн сайын әлеуметтік кәсіпкерлік корпорацияның қызметкерлері дүкендерге шығып, сол жердегі бағаларды қарап отырады. Онан бөлек дүкендер өздері басқа қант зауыттарымен немесе жаңағы қоймалармен, жаңағы көтерме сатушылармен келісімшарт жасасуы мүмкін. Солардан алған қантты басқа бағалармен сатуы мүмкін. Бірақ әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациядан сатылатын қанттың бағасы дүкендердегі шектік бағасы 264 теңгеден аспайды. Сондай-ақ енді бір адамға қант 2 келіден артық сатылмайды. Әлеуметтік дүкендер мен сауда желілеріне уақытша осындай шектеу қойылды. Өткенде мына ажиотажный спрос дейміз ғой, халықтың арасында жаңа қап-қабымен алып кету деген сияқты мәселелер, немесе жаңа көп 10-15 килограмм алып кету мәселелері кездесіп жатыр. Сондықтан сондайды болдырмау үшін халықты көбірек халықты қамтамасыз ету үшін осы қантпен біздер қазір ұсыныс бердік дүкендерге, соның шеңберінде жасап жатыр. Бір қолға 2 килограммнан артық қант жүрмейді. Атап өтейік, тағы 1000 тонна қант үшін облыс бюджетінен 315 миллион теңге бөлінген. Жақын арада Тараз зауытынан жеткізіледі. Аяулым Рахымжанова, Аман Байымбет, ертес ақпарат.